Құрметті жерлестер, қадірлі Наурызбай Қажы Тағанұлы, жиынға қатысушылар. Топырағы тарихқа тұнған күллі түркі елдердің рухани астанасы Түркістан қаласына қош келдіңіздер. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы үкіметтің кеңейтілген отырысында халқымыздың дүниетанымына сай дәстүрлі исламды дәріптеу аса маңызды, оның ғылыми теориялық негізін дамыту қажет деген болатын. Осы мақсатта біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесіп, дін саласындағы қызметкерлердің біліктілігін арттыратын ислам тану институтын ашып отырмыз. Бұл институт заманауи үлгідегі материал техника құралдарымен толық жабдықталған. Осы жерде айту керек деп ойлаймын, осыдан бұрын осы құрылысын Дархан Амангелдіұлы әкім кезінде басталғалы келіп, сол кезде мен орынбасар болғам, күн демей түн демей осы басында жүрген болатынбыз. Осында рухани орталық салуға үлес қосқан азаматтарға, оның ішінде Нышир компаниясы Төрежан Ерболат марқұм болып кеткен азамат үлкен өз үлесін қосқан. Отаустрой компаниясы Әлімбек Аслан деген азаматтар, Зерде керамик заводтан осында керекті құрал-жабдықтардың бәрін, құрылыс материалдарын ұсынған Битимир Дәурен деген азаматтарға және құрметті Наурызбай Қажы Тағанұлы, ерекше сіздерге алғысымызды білдіреміз. Түркі әлемінің рухани орталығы Түркістан осындай бастама жүзеге асу заңдылық. Бұл институт Ахмет Яссауи ілімін зерттеу және имамдарға терең білім беру айналасында мұндай Түркістан облысында ғана емес, бүкіл елімізде дін қызметкерлерінің біліктілігін арттырады деп ойлаймын. Біз руханият саласында жұмыстарды өздерімізбен бірлесіп жалғастыра беретін боламыз. Баршаңызды осы бүгінгі ислам тану институтының ашылуымен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Жылымыз керемет басталғалы жатыр. Осы биыл жылы барлық жақсылықтар барлықтарыңызға тілеймін. Рахмет.